Қанды қаңтар оқиғасы тәуелсіз ел тарихында айрықша құбылыс болды. Бұл жаңа дәуірге жол ашқан бетбұрыстың белесі. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев Егемен Қазақстан газетіне берген сұхбатында осы өзгеріске ерекше тоқталды. Ұлт тұтастығы мен мызғымас тыныштықтың кепілі бірлік екенін басып айтты. Мемлекет басшысы мақаласындағы орамды ойға қоғам белсенділеріне де сүбелі сұхбаттың маңызды тұстарын Кәмшат Мұхамеджан талдап шықты. Қаңтар оқиғасы тарихта тайға таңба басқандай із қалдырған кезең болды. Ел тұтастығы мен бірлігі сыналған сәт қоғам үшін де, мемлекет үшін де үлкен емтихан іспетті. Президенттің батыл шешімі болмаса, елдің саяси жүйесі түбегейлі өзгерер еді. Мұны мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев та өз сұхбатында ашық айтты. Біз бір ел болып, бұл дағдарысты еңсердік деді президент. Енді заң мен тәртіп үстемдік құру тиістігін алға тартты. Қаңтар оқиғасының себеп-салдарын бұрмалап көрсетудің қажеті жоқ. Турасына көшсем, бұл халық көтерілісі болды деген пікірлер қылмыстық әрекеттерді ақтау үшін айтылуда. Барып тұрған бұзақыларды батырға балап, жұртты арандататын әрі жауапкершіліктен жұрдай сыңаржақ пайымдар қылмыстық психологияның қоғам санасына сіңуіне әкеп соқтырады. Мұндай әңгімелер ұлттық қауіпсіздікке және халықтың жаймашуақ өміріне қатер төндіретін жаппай тәртіпсіздікке шақырумен пара-пар. Бұл өте қатерлі үрдіс. Сондықтан осындай жүгенсіздікті сынға алу мәселесіне келгенде мемлекет пен қоғамның ұстанымы ортақ болуы керек. Мен бұған сенімдімін. Бұл кезең елде атазанға сәйкес жұмыс істейтін орнықты әрі тиімді мемлекеттік жүйе құрудың ауадай қажет екенін айқын көрсетті. Осылайша елде саяси реформа түбегейлі өзгерді. Президент бастамасымен конституциялық сот қайта қалпына келді. Мәжіліс жаңа сайлау жүйесі мен партиялардың тізімі және бір мандатты округтер арқылы жасақталды. Қауіпсіздіктен бөлек әділ әрі бәсекелі экономика жүйесін қалыптастыру алдағы бір міндет. Мемлекет басшысы айтып өткен нұсқаулар еліміздің алдағы 5 жылдағы дамуына негіз деп санайды. Сенатор Бибігүл Жексенбай. Осы тұста мемлекетіміздің ішкі сыртқы саясатына осындай нақты бағдарлама берілуі өте дұрыс деп ойлаймын, өте жақсы қабылданды. Еліміздің ішкі мәселелерінде неге біз басты назар аударуымыз қажеттігі, сыртқы саясатта қандай дүниелер жасалатындығы айтылған. Соның ішінде енді биыл елімізде болатын үлкен халықаралық деңгейде өтетін шараларға қатысты ерекше тоқталып өтті. Сұхбатта ой салған тағы бір сөз тұрмыстық зорлық-зомбылықтың тыйылуы. Қоғамда бұл кеселдің жолын кесу үшін қазір арнайы заң жобасы әзірленіп жатыр. Мақалада президент осы мәселеге де тоқталып өтті. Әр қазақстандықтың бас амандығы маңызды екенін алға тартты. Енді отбасының шырқын бұзғандарға заң қатаңдатылады. Президенттің айтқан ұсыныстарын толық қолдаймын. Әсіресе мынау зорлық-зомбылыққа байланысты. Зорлық-зомбылық деген ол еш уақытта халқымызды көгертпейтін жағдай. Сондықтан да осы зорлық-зомбылықпен күресуге байланысты шығарылып атқан заңдар мені ана ретінде де, ұстаз ретінде де қуантады. Президент айтқан тағы бір маңызды міндет елдің экономикалық өсуі. Өткен жылы әділетті Қазақстанның жаңа бағдары жарияланды. Ол бойынша алдағы 5 жылда ұлттық экономиканың көлемін екі есеге арттыру керек. Межелі міндетке жету үшін жекешелендіру және активтерді қайтару бастамасы оң септігін тигізеді. Инвестиция тарту ісі де іркілмесе көрсеткіш көңіл қуантары хақ. Кәмшат Мұхамеджан, Нұрлан Өтегенов, Алматы, телеарнасы, Астана.